Аталы сөзгө токтаган, кус салып, жүйрүк баптаган, жаурын күнгө кактаган, алапаттардан каптаган казактын байтак даласын шетин бузбай сактаган. Алтай, Атырау һәм Алатау арасы бәрі тұтас қазағымның даласы. Сонша жерді сойыл менен қоршаған бабаларым осал емес шамасы. Деп ақындарымыз жырлағандай, ата бабаларымыз ақ білектің күшімен, көк найзаның ұшымен осынау ұлан байтақ жерді бізге мұрағып қалдырып кеткен. Олар батыр бабалар. Олардың рухына бүгінгі ұрпағы қандай құрмет көрсетсе де жарасады. Бабалар рухына тағзым ете отырып, ұрпақтары болашаққа із қалдырып, осынау бәйтелі баба ескерткішіні тарихи мұралар санатына қосты. Осы жылғы мамырдың 26-сында Алматы облысы Жамбыл ауданы Сұраншы батыр ауылында атақты Қарасай батырдың шөбересі, Түктіғұрттың баласы бәйтелі баба ұрпақтарына арнап ескерткіш белгі орнатылып, үлкен ас берілді. Ана халқымыз өлі риза болмай, тірі байымайды демекші. Бабаларын ескере отырып, ұрпақтары олардың ұлы істерінен өнеге алды. Бүгінгі ұрпақта ата-бабалардың асқақ армандар жолына шақырды. Елбасымыздың тарихтан тағылым алу керек дегендегі сөзі осы істерді нұсқап отыр. Бүгінгі таңда қазақ баласы үшін ең қажеттісі ел бірлігі. Онан кейінгі жерде өз-өзімізді танып білу, қайдан шықтық, қайда келдік, қайда барамыз деген мақсат міне осыдан шығады. Қымбатты қауым, қадірлі қонақтар, ассалаумағалейкум. Бәйтелі баба мен ұрпақтарына арналған ескерткіш белгінің ашылу салтанатына қош келдіңіздер. Төбеге әкеп ту тігіп, той мереке етіңдер, алалы болмай аузың, ынтымақ қылып, бекіңдер деп жүз жасаған қасиетті Жамбыл бабамыз жырлағандай, бүгін ауылымызда Бәйтелі баба мен оның ұрпақтарына арналған ескерткіш белгінің ашылуы ауыл тұрғындары үшін, жалпы жиналған қауым үшін, алыстан артып келген ағайын туыс жекжат тұрат үшін ең үлкен зор мереке, үлкен қуаныш. Біз текті елдің азаматымыз, текті елдің балаларымыз, қазақ еліндегі бүгінгі үлкен ауызбіршілік, мереке, жақсылық, осының барлығы, осындай тойымыз, мерекеміз, жақсы істеріміз көп болса ағайындар. Құрметті әлеумет, енді дәстүрімізге сай ұлы Жамбыл бабамыздың ұрпағы Әрімқұл ата бата береді. Әрбақ қолды! Әмен! Салам ағалайкүм! Құрметті бауырларым! Тойымыз, мерекеміз құтты болсын! А, Құдай оңдасын, қызыр қолдасын, еш жамандық болмасын! Бастарымызға бақ қормасын, қай берен құрсын, әрқашан болсын! Жолдасын, есір кесен елді құр, жалқасан жандығын, кепен кесіп бүгініп, тең құрымның алдығын. Қарасай бабам, Сарыбай, Сүйінбай бабам, Сұраншы Сауырық бабам, Бәйтел қаумен, Дәулет Чапек бабам, әрбар қолдап, той тойғыласын, тойдан кенде қымасын. Бақ Дәулет, асан десін, ел аман болсын, ел басымыз аман болсын, халқымыз аман болып, ниет десек, тілегімізді қабыл етсін. Әмин. Жалпы алғанда тектілік ата бабасынан мұра болып келе жатқан Бәйтелі бабамыздың ұрпақтарынан ел қорғаны болған ерлер, қарақылды қақ жарған әділ билер, ел бастаған ғұлама ғалымдар мен ұлы ұстаздар да өте көптеп шыққан. Аллаһумма солли аля сайидина Мухаммади ва аля али сайидина Мухаммад би рахматика я архамар рахимин. Аллаһу акбар.
Бәйтелі баба ұрпақтарының басым бөлігі Іле Алатауының күнгейіндегі Қарасай Батыр ауылына қоныстанған. Бәйтелі баба көзі тірісінде суық төбенің теріскейін мекен еткенін негізге ала отырып, ескерткішті суық төбе баурайына орнату жөнінде шешім қабылданды. Бабалар рухын ардақтай білетін, ұрпақ екенімізді айғақтайтын, осынау ескерткіш міне бүгін осы көпшіліктің арқасында дайын болды. Аспанға шаншыла барып, айға тірелген үш баған тәуелсіздіктің, бірліктің және бейбітшіліктің нышаны іспеттес. Ұрпақтары осы жасыл желектер секілді өркендеп өсе берсін деген ниетпен ескерткіш айналасын көгалдандырып, Бәйтелі бабаның 18 баласының атынан ескерткіш белгіні айналдыра 18 шырша ағашын отырғызды. Жақсының жақсылығын айт, нұры тасысын дегендей бұл ескерткішті орнату ісіне белсене ат салысқан азаматтарға үлкен алғыс айтарек. Мен 8-ші ұрпағымын Қарасай бабаның. Мына біздің Бәйтелі баба Қарасайдың шөбересі. Бәйтеліге 5-ші ұрпақпын. Бұл Бәйтелі бабамыз Қарасайдың шөбересі болды, бәрі 4 ағайынды болған. Үлкен Дәулет, Кәумен, Бәйтелі Жәпек. Екі ағасы батыр боп, жауға аттанша қалмақтармен соғысқан уақытта Жәпек үшеуі. Бүт ауылдың бәрін мал жанымен, бала шағасымен біздің Бәйтелі атамыз басқарып, сол соғыс жоқ жерде ықтап жүрген, ешкімге тигізбей қалмақтарына. Содан біз міне қалып отырмыз. Енді міне қазір ауылды басқарып, Елшебай деген Бәйтелінің 18 баласы бар. Сол 18 баласының Елшебай баласынан тараймыз біз. Сол Елшебай баласының енді ауыл ақсақалымын. Әр уақытта сыйлап өткен. Сол себептен мына ас беріп, еске алып, памятник тұрғызып, кейін ұрпақтарға үлгі. Сол себептен мына тіршілікті істеп жатыр. Осы тіршілікті істеп, бас болып жүрген біздің тілектес дініміз, Ермұқан дініміз, жақым баламыз бар, қанат деген баламыз бар. Осының бәріне солар жүгіріп жүріп айтып істеп, мынандай әлекке келтірді. Рахмет соларға. Разы болмай тірі байым айт деген қазақта жақсы сөз бар. Мына тілектес Исабайұлының бастамасы менен осы Бәйтелі атамыздың басы көтеріліп жатыр. Әрдайым әруақтарымыз разы болып жатсын. Шапырашты батыр бабамыздың ұрпағы өсе берсін, өркендей берсін дегіміз келеді. Осы бастаманың бастаған барлық шапыраштының ұрпағына және де осы ағамыз тілектес Исабайұлына көп-көп рахмет айтамыз. Бәйтелі бабамыздың шыққан тегі ұлы жүз, оның ішінде Бәйдібек байдың немересі Шапыраштының тұқымы, Есқожа руынан шыққан атақты Қарасай батырдың шөбересі, қазақ қалмақ соғысының даңқты батырлары Дәулет, Қаумен, Жәпек батырлардың бірге туған бауыры. Таурық сұраншы дегендері ұлғамыз жатқан сәлек, бәрі осы көп сөршерде шықты. Батырлар көп, ақындар көп, жері ұлар. Соқты бі дегеніміз өзі бірге ғанибет тұрған бойын. Елге бүгінгі енді болашағымыз үшін, балалар үшін. Кеше күнді сыйламаса ертеңгі жақсылық келмейді ғой. Қазақта бір сөз бар ғой. Өткен өмірге садақпенен көздеп тұрып, болашақпен сендірікпен аттайды деп ойлауға болмайды. Осы жасалып жатқан дүниенің бәрі жағы болашақ балаларға не келеді.
Құсылдың бұғын бәтел бағымызға жасалып атқан той, ашылған еске өткіш. Бұнда соның бір көрінісі, соның бір белгісі. Төрт баласы бар. Дәулет, Кәумен, Бәйтелі, Жәпек деп. Соның ішінде мен Дәулет болам, бірақ Бәйтелі атаның 18 баласы болған. Бәйтелі атаның ұрпақтарын рахмет. Осында ұйымдасып, осында мерекелі жасап отқан рахмет. Мені үрім бұтақтар өсіп өсін. Бәйтеліге жиен болам. Қарасайдың ұрпақтарымыз ғой, ойналайын. Өсіп өне берейік. Біз мына бүгінгі мына жиынға келіп отырғанымыз осы Қарасай бабамызға тараған, Қарасайдан марғой тараған, Қарасайдан түркмен Түркмені түктіғұр, түктіғұрдың төрт баласы сол бәйтелі атамызға осы жерге барған үлкен кесене орнатып жатырмыз. Ал енді сол мына бәйтелінің 18 баласы бүкіл жиналып, басқа да ата бабалардан жиналып, келіп осы жерге мына атамыздың басына барғоя Құран оқытып, ас беріп жатқан жайымыз бар. Батыр ел екен, рас жапырашты бабамыз батыр болған екен, оның ұрпақтары, ұрпақтарынан арасында ең кішісі Бәйтелі дейді. Бәйтелі де батыр болған, Бәйтелі батыр болған, Бәйтелі деп атайды. Бәйтелінің ішінде Бағай деген атамыз қатты батыр болған екен, оның үрім бұтақтары бар өшірде қазір, бірақ оғысы қырғыз бен қазақтың арасындағы шатақтарда ылғы жеңіспен жетіп жүретін адам екен. Соны Бағай батырдың тұқымы дейді біздің көпшілігімізде, Бәйтелінің ішіндегі. Бәйтелінің өзі де батыр болған адам еді. Бәйтелі өзі бай болған адам екен. Көбінесе кедейлерге, нашарларға малдарын бөліп беріп, жаңағы інілеріне, жорыққа шыққандарына аттарын сайлап беретін адам болған екен өзі. Мен сондай адамның үрім бұтақтарымыз біз. Қарасай батырдың баласы түркпеннің бес ұлы болған. Оның Түктіқұрт атамыз бен Қамқа апамыздан Дәулет, Қаумен, Бәйтелі, Жәпек атты төрт баласы болған. Асыланадан туған балалар Ақтабаншы бұрында Алқакөл сұламада асқан ерлік көрсетіп, ата жау қалмақтарды бір жола жеңілуіне, қазақ елінің дербестігін сақтап қалуына үлкен үлес қосты. Дәулет, Қаумен, Жәпек үшеуі Ұлы Жүз жасағы құрамында жекпе-жекке шығатын айтулы батырлар болды. Тарихта қазақ пен қалмақ арасындағы алапат соғыс 33 жылға созылған. Бәйтелі де осы соғыстың басынан аяғына дейін батыр бауырларымен бірге жүріп, қазақ елін жаудан азат етуге ерен еңбегін сіңірген ер. Соғыс кезеңдерінде Бәйтелінің негізгі жұмысы атақты батыр бауырларының керек жарағын дайындау болған. Ол өзіне берілген ұсталардан, малшылардан, шеберлер мен аспаздардан құралған арнайы жасақты басқарған. Қазіргі соғыс тілімен айтқанда Бәйтелі мың басы болған батыр бауырларының қосалықты әскеріне басшылық еткен. Сонымен қатар ел аузындағы әңгімелерде Бәйтелі атамыз қалмақта аманатта болған деген сөз бар. Олай болуы да мүмкін. Үш бауыры Ұлы Жүздің атақты батырлары болғаны қалмақ жағының Бәйтеліні кепілдікке алуына себепте болған шығар. Сол алапат 1723 жылғы қалмақ шабуылы басталған уақытта Бәйтелі мен оның бауырлары қазіргі Жамбыл ауданының Қарақыстақ, Қастек аумағында қоныстанған. Бәйтелі бабамыз сонымен қатар кейінгі жылдары қырғын соғыстардың бел ортасында жүрген батыр бауырларының бала шағасының
ауыл аймағының бас иесі, қамқоршысы да болған. Атамыз кең пейілді, қолы ашық, жомарт баядан болыпты. Алла Тағала сол пейіліне қарай бабамызға бала шағанында үйіп төгіп берген екен. Бәйтелі атамыздың бәйбішесі Мападан 10 бала, екінші әйелі Немекеден 8 бала өрбіген. Барлығы 18 ұлы болған. Бәйтелі ұрпақтарының бүгінгі ісі өскелең ұрпаққа үлгі өнеге. Осыдан үлгі алар, олар ертең де өздерінің бүгінгі батыр бабаларына ескерткіш қояр, рухына тағзым етер. Қазақ даласына тәуелсіздіктің таңы арайлап атқан бүгінгі заманда сол бабалардың әрқайсысына жеке-жеке ескерткіш орнатсақ та көптік етпейді. Олар өзінің елі мен жерін қасықтай қаны қалғанша қорғап, тыныштығын сақтай білген. Бүгінгі ұрпақтың абыройлары асқақтатып, мәртебелері биіктей берсін. Осы ескерткіштің салынуына шын көңілімен айрықша үлес қосқан жандарға және ашылу салтанатына келіп қолдау көрсеткен ағайындардың бәріне денсаулықтарыңыз мықты болсын, отбасыларыңыз аман болсын. Алла алдарыңыздан жарылқап, Бәйтелі бабамыздың рухы демеп жүрсін демекпіз. Батыр бабаларымыздың даңқы арта берсін. Ендігі жерде елге ие болған, ата дәстүрді жалғап, халқының ертеңі үшін аянбай еңбек еткен асыл азаматтардың сәулелі ғибратты ғұмыры кейінгі ұрпаққа үлгі бола берсе екен деймін. Бүгін Чапырашты бабамыздың ұрпағы, Бәйтелі бабамыздың тараған Көбей ауылы мына жерде жазуылда тұратын, соның енді несіне ескерткішіне бүгін үйімізді тігіп, халыққа өшірге бабамыздың алдында Құран оқытып отырмыз. Енді мына өшірде жағыз біз емес, 18 баласы бар, сол 18 баласының барлығы өшірде Құран оқытып, ауыл, осы төңіректегі ауыл бар, Астанадан келген үлкен адамдармен бәрін шақыртып, Құран оқытып, әр уағымызға мына жерден бата бергізіп, солардың батасы қабыл болсын деп әдейі осында үлкен той жасадық. Ас суымызды беріп жатырмыз. Қабыл болсын. Халыққа енді береке берілсін. Лайым осы халқымыз көбейіп, мына Қазақстанымыз құлпырып, ел алдында мына ел мемлекеттің ішінде қазір қосылып жатырмыз. Одан ары қарай дами берсін. Еліміз бақытты болсын. Қуанышымыз көбейе берсін. Мына осында жақсылықта бізден кейінгі мына жеткіншектеріміз бақытты өмір сүре берсін. Жерде елге ие болған, ата дәстүрді жалғап, халқының ертеңі үшін аянбай еңбек еткен асыл азаматтарымыздың сәулелі ғибратты ғұмыры кейінгі ұрпаққа үлгі болса екен. Орман тоғай көлім менің, асқар таулы жерім менің, ата бабам асқақтатқан Қазақстан елім менің.